Жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай Астанада салтанатты жиын өтті. Кеште ержүрек ұландардың ерлігін дәріптейтін көріністер көрсетіліп, жауынгерлеріміздің құрметіне соғыс жылдарындағы әндер шырқалды. Қорғаныс министрлігі орталық ансамблінің ұжымы ең алдымен соғысқа аттанған боздақтардың ерлігін айтып, қан майданда соғысқан сарбаздардың батырлығын өлеңмен жеткізді. Ал елімізде қалған 5000-ға жуық ардагерге құрмет көрсетіп, оларды ұлықтау мақсатында барлық өңірлерде осындай игі шаралар өткізіліп жатыр, дейді ұйымдастырушылар. Бұл концерттің негізгі бағдарламаларында Ұлы Отан соғысының барлық ардагерлерін, Кеңес одағының батырларын, сол кездегі қиын қыстау шақта өткен қазақ халқынан қатысқан біздің аталарымыз бен аналарымыздың олардың еңбегін, ерліктерін сарбаздарға, бүгінгі жастарға тәлім ететін дүние.